баланы ұрып тәрбиелеу дегенге бұл жерде қараңыз, қазір біреулер айтуы мүмкін, мен де таяқ жеп өстім деген сияқты, иә. Әсіресе біздің ересектер көп айтады бұл тіркесті. Бірақ баланы физиологиялық зақым келтіру арқылы тәрбиелеу мүмкін емес дер едім, психолог ретінде айтарым. Өйткені бұл жерде баланың ішкі өзінің ойы бар, иә, өзінің жалпы мінекей баланың бойы кішкентай болады ғой, ересек түргеп тұрады да оған жоғарыдан қарап сөйлейді. Соның өзі, біз айтамыз, иә, оны бір кемсіту сияқты болып саналады. Жалпы сөйлескен кезде де біздің психологтар, мамандар жиі айтамыз, мына орындығыңыз қарама-қарсы болсын балаға. Яғни сіздегі мына көз көруі, контактісі бірдей болу керек, жоғарыдан қарамау керекпіз деген сияқты. Ал енді бұл жерде физиологиялық оған зақым келтіру, ол енді шектен тыс. Ұрып тәрбиелеу мүмкін емес. Ұрып тәрбиелеуге көбінесе барып жатады қай ата-ана, сұрақ осында болу керек. Өйткені ол өзіне өзі бақылау жасай алмай жатқан, яғни баладан ашуын алатын ата-аналар бар, иә? Яғни өзіне сыймай жатқан. Сондықтан да бұл жерде ата-ана сұрақты өзіне қойса екен, маған не болып жатыр, маған не қажет? Өйткені іштен өзіне сұрақтар іздеген кезде баланың кінәлі емес екенін сезінеді. Ал алдыңызда тұрған ол тек қана объект.